Балалар, оқуға бар, жатпа қарап. Жуынып киіндер шапшаңырақ. Шақырды тауық мана әлдеқашан. Қарап тұр терезеден күн жылтырап. Адам да, ұшқан құс та, жүрген аң да, жұмыссыз тек тұрған жоқ ешбір жанда. Кішкене қоңыз да жүр жүгін сүйреп, барады аралар да ұшып балға. Күн ашық, тоғайлар шат, ың-жың орман, оянып жан мақұлық түнде қонған. Шығады тоқылдақтың тоқ-тоқ даусы, сайрағы сарғалдақтың сыңғырлаған. Өзенде балықшылар ау қарап жүр, тоғайда орақ даушы шаң жүн орған. Алалап ал кітапты қолдарына, құлдарын құдай сүймеш жалғау болған.